тұңғыш президент мәртебесі конституцияда тәуелсіз қазақстанның негізін қалаушы деп қана айқындалады бүгін конституциялық реформа жөніндегі жұмыс тобының мүшелері нұрсұлтан назарбаевтың ата заңдағы мәртебесі туралы айтып берді естеріңізде болса конституциялық кеңес қасым жомарт тоқаевтың қазақстан республикасының конституциясына өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы қазақстан республикасының заңының жобасын қазақстан республикасы конституциясының 91 бірінші бабының екінші тармағында белгіленген талаптарға сәйкестігі тұрғысынан қарау туралы өтінішін конституциялық іс жүргізуге қабылдады мемлекет басшысы жариялаған екінші республика идеясын іске асыруға берік құқықтық негіз қаланады саяси құқықтық жүйеде мемлекеттік құрылым институттарының қарым қатынастары өзара әрекеттесу тетіктері және халық алдындағы жауапкершілігі артады